Бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарына қосыламыз десек, латын әліпбиіне көшіп қана қоймай, тез арада жетік меңгеріп алуымыз керек. Бұл қазақстандықтарды озық инновациялар мен жаңа технологияларды игеруге жол ашады, дейді жамбылдық ғалымдар. Қазір оны дүниежүзі халқының 80% қолданады, сондықтан латын қарпын білген отандастарымыз жер шарының қай түпкірінде жүрсе де ақпар алып, хабар алмаса алады. Латын графикасы халықаралық сипат алып, өзге елдерде біздің бай көркем тілімізді танытуға мүмкіндік береді. Бұдан біз қашпауымыз керек, бұған біз тезек талқылап, қай нұсқа енді бізге қажет, соны алып, біз әліпбиге, латын әліпбиіне көшуіміз керек. Сол жобаны қабылдағаннан кейін бір жылдық пайда болып, ақпарат көздерінде де бәрінде бірдей, бір жазуда, бір әріпте, бір әліпбиде жазатын болады. Бұл мысалы шетелдің қай жақтық бұрында жүрсің де, өзіңнің ойыңды, өзіңнің пікіріңді латынша жазып жеткізесің.